Достар, сіздермен бірге мен, Нұркезет. Достар, қалайсыздар? Бүгін де бізде жаңа видео, яғни 200 қанша бірдеңе задание өту керек, яғни бұл түрмеден шығу үшін мына босстарды өту керек, ар жағымызда тұрған, сұрақ белгісімен тұрған. Яғни көп бастамай, көп сөйлемей бастайық, достар, кеттік. В общем, біздің түрмеден шығады. Сөйтіп түрмеден шыққаннан кейін милицияларға ұсталып қалады екен және олар милициялар оны алып кетеді, достар. Яғни түсіндіңіздер. Енді алға кеттік. Міне, мынау управление дейді, мынау секіретін дейді, мынау стоп, мынау подсказка екен. Алып кеттік ендеше. Қазір ойынмен дұрыстап түсініп алайық. Так, опа, мынамен жүре алады екенбіз. Міне, біздің Стикман, біздің түрмешік. Опа, қазір енді ана кілтті алдық, яғни анау сразу ашылды, иә. Ал кеттік, бір задание кетті, достар. Ура, өттік. Екінші задание. Не опаздывай, кешігіп қалма дейді. Мен неге кешігіп қалмаймын? Және де бұл да бір байқағаным, лифт жоқ екен. Ой, мына управлениесі, ой, мына управлениесі.